Арнама қош келдіңіздер! Мамыр айының аяғы болды. Міне, енді күн жылынып бастады. Үйдің іргесіндегі желдеткіш тесіктерді немесе отдушина дейміз, соны ашып, ішіндегі тығындарды алып, орнына не тығамыз? Мысалға, менің жағдайымда бір жаңағы отдушинаға осындай қарапайым нәрсені салдым. Енді басқа жерлерге осындай қалбырлардың жинап алып, тесік тесіп, әрқайсысын әр тесікке тура келетіндей қылып тығын жасауға болады. Біріншіден, жылан, тышқан дейтін бауырымен жорғалаушылар кірмейді үйге, ешқандай алаңсыз боласыз. Пайдалы болса, лайк басып, комментарий жазып, арнама жазылып кетіңіздер. Рахмет баршаларыңызға!